Алаяктар әлі де айылын жимай тұр. Нақты деректерді сәл кейінірек ішкі істер министрлігі өкілдерінен білеміз. Біз негізі қаржы пирамидаларының құрбаны болған біраз кісіге хабарластық, бірақ бет жүзін көрсеткісі келмеді ме, әйтеуір дыбыстық хабарлама жіберейік яки жағдайымызды жазып түсіндіреміз деп эфирге шығудан бас тартты. Тартынады ғой, түсінеміз. Амалы құрғандары ғана барар жері басар тауы болмаған соң әлгінде әрекеттерге барып жатады, сөйте тұра сөйлеуін мәселемді айтып берейін деп Алматыдағы жәбірленушінің бірі келісімін берді. Қазір телефон арқылы Оразхан Мырза бізбен байланысқа шығып тұр. Оразхан Мырза, қайырлы күн. Сәлеметсіздер ме? Сіз қашан және қандай компанияға алданып қалып едіңіз? Соны айтып берсеңіз. Жақтырушысы болған Саламат Мұқият, Исатай Мәди, Осман Азат деген үш жігіттің жеке-жеке құрған компанияларының құрбаны болдық. Атап айтқанда компанияның аты жауапкершілігі шектеулі Сату Медиа Групп, басшысы Саламат Мұқият және жеке кәсіпкерлік ИП дейді ғой, ИП Исатаев Мәди. Сол кісілермен жеке жасалған шарттарымыз да бар. Олардың құрбаны болып отырмыз. Осы қазіргі таңда 2 жылдан асып уақыт өтіп жатыр. Біздің жәбірленушілер тараптың заңгері Тілеужан Жұмабекұлы барлық істерді тергеуге қатысып, біздің атымыздан сотқа да барлық неге арыз жазуда, бірақ тергеу әлге созбалаңға салынып, іс бітпей жатыр. Өзіңіз сияқты, өзіңіз сияқты сан соғып қалған қанша адам бар? Ақшаларыңызды қайтарып алғандар бар ма солардың арасында? Біздің арамызда негізінде WhatsApp интернет желісіндегі группамызда 100-ге жуық адам бар. Одан да көп болған, сол 150 адамның ішінде 10-15 адамы кері қайтарып үлгерген ақшаны. Соңғы бұлардың жаңағы әшкере болғаннан кейін пирамида екен белгілі болып, антикормен ұсталған кезде басқа салымшылар ешкімге ақша қайтпай қойды. Яғни Ернар Айдардың конкурсын ұйымдастыра отырып, соңғы кезінде солай ұсталып қалды. Сіз өзіңіз қанша қаржы салып едіңіз? Мен 1 миллион теңге салған едім. Бәрі заң жүзінде құжаттармен договор келісімшарттарымыз бар. Бірақ ешқандай құзырлы органдар ешқандай әрекет жасамай отыр. Не деп жарнамалап еді? Сол кезде қалай алданып қалып жүрсіздер? Жарнамалағанда ең басында әуел баста Роза Әлқожа әншінің жарнамасы арқылы интернет желісі арқылы келді. Бәрі Инстаграмда конкурс ұйымдастырып, мұқтаж жанға конкурстан түскен ақшаға мұқтаж отбасыға көмек беріп, оларға үй сыйлап, және де бағалы сыйлықтар береміз деген жарнама арқылы көбісі келген. Солардан кейін біз сол лотерея билетін алу негізінде сатып алып жатқанда келесі ұсыныстарын өздерін ұсынып, арада бір апта салып, жаңағыдай лотерея ойналғанға дейін, лотереяге бір ай бұрын, яғни бір ай уақыт қалғанда бізге айтты, тағы да бір осындай ұсыныс бар, қараңыздар, бәрі шариғи заң жүзінде де адал, барлығы договор шарттармен болады, бәрі мемлекеттік сатып алуға қатысамыз, екінші біздің жобамыз деп жаңағыдай конкурстан бөлек. Мемлекеттік сатып алуға қатысып, арнайы жаңағыдай сынықтарға робота техника жабдықтармен қамтамасыз етеміз. Соған бізге салымшы болып инвестиция құйсаңыздар, жаңағыдай ақшаларыңызды жартылай еселеп береміз деп, солай өздерінің ыңғайлы жарнамасын ұсынып бізді тартты. Кейін алданып қалғандарыңызды қалай түсіндіңіздер? Біз алданған себебімізді договорымыздың уақытына байланысты Сату Медиа Группен жасасқан договордың уақыты бітетін уақытында хабарласып, уже халық шулай бастады. Сол кезде олар тағы да кішкене бізге ақша аударылмай жатыр, товарымызды кешігіп жатыр, қабылдамай жатыр, жаңа тапсырыс берушілер алмай жатыр деген сылтауларды неше түрлі жүргізіп, екінші шарт жасатады бізбен. Екінші шартты жаңа жеке кәсіпкер Исатай Мәдидің атына тіркеп, солай шарт жасасамыз. Тағы да 15 күн аралықта немесе бір ай күте қойыңыздар деп солай халықты тағы басу айтып қалдырады. Енді не істемек ойларыңыз бар?
Бар үмітіміз сол президентіміздің айтқан сөзі бар ғой жаңағыдай. Халықта осы пирамиданың барлық жетегін ұстап, кеше жолдауында да айтып отыр, бүкіл осындай нелер көбейіп кетті қазір елімізде. Президентімізде бірінші үмітіміз, одан кейін осы біздің құзырлы органдардың арасында өз қызметіне адал жаңағыдай қызметкерлер болса, осы істі нақтырақ зерттеп, анық-қанығын анықтап, халықтың ақшасын қайтарады деген үміт тек. Басқа ешқалай үміт жоқ бұл жерде. Өйткені көбісі үйін сатып, соның ақшасын салған, кредит алып, біреулер баласын еміне деп жинап отқан, отаға жасаған, жинаған ақшасын осыған көбейтемін деп ақшаны аударған. Бүгін көріңіздер өздеріңіз жаңағыдай телеарналардан, инстаграмның бәрін шулап отыр. Бір әйел қыз өзін жағып жіберген. Осы 20 миллион осындай пирамидаға салып жіберген есебінен. Сол сияқты біздің де группамыздың арасында жаңағыдай бөкпен аздары толы халық көп. Әрқашан өздерінің жаңағыдай амалсыз шарасыз күйлерін айтып, тек Тілеужан Жұмабекұлы өзінің адвокатқа айтылғанын, ол кісі де арыз жан жаққа жазуда, бірақ ешқандай әрекет жасалмай жатыр. Жақсы, ал күдіктілер қолға түсті ма? Күдіктілер сол қолға түспей жүр, көптеген сыбыстар естігенбіз жаңағыдай интернет арқылы әртүрлі группалардан бостандықта жүр деген. Жақсы, Оразхан мырза, мәселелеріңіз тезірек шешілсін дейміз. Қазір енді мына өздеріңіздің мүдделеріңізді қорғап жүрген заңгерді байланысқа қоссақ, Тілеужан Кішкенебаев, ол кісі адвокат. Тілеужан мырза, қайырлы күн. Саламатсыздар. Мына қаржы пирамидасына алданып қалдық деп өзіңізге қанша адам жүгінді? Дәл қазіргі уақытта қанша адамның құқығын қорғап жатсыз? Бұндай бұл ойындар 2020-да басталды. Мен енді қазір өзім қорғауымды 50 шақты осындай алданған адамдарды қорғап отырмын. Енді осы мәселені айтатын болсақ, енді мен қанша жылдан бері осы мәселені көтеріп келе жатырмын, қаншама телебағдарлама түсіріліп жатыр, шығарып жатырмыз. Мына әншілер қауымы 2020 жылы мына карантин кезінде лотерея ойындарын бастады. Жаппай әншілер әрі лотерея ойындары жүргізе бастады. Бірақ сол лотерея ойындар жүргізу кезінде инвестиция деген пайда болды. Яғни, мысалы, әншілер өзінен лотерея ойындарын жарнама жасаған кезде, енді билетті қайдан аламыз деген сұраққа, енді билет сатып алушыларға, өздерінің сенімдері Азат, Саламат, Мәди деген осы үш жігітті ұсынады. Өзіміздің сенімді өкілдеріміз, менеджерлеріміз осыларға хабарласасыз, билетті осыдан аласыз, барлық сұрақтарыңызды соған қоясыздар, жауап береді. Олар біздің өзіміздің сенімді өкілдеріміз деп таныстырады. Содан кейін халық солардың барлығынан билет сатып алған кезде, жаңа өзің кейіпкер айтып өткендей, сол билетті алғаннан кейін оларға арнайы шат ашады. WhatsApp'tan. Яғни олардың жаңағы хабарласқан номерлері бұларда қалып қойды ғой өздерінде. Сол номерлердің бәрін жиналы, бұларға шат ашып, бұларға ұсыныс жасайды. Сіздердің лотерея ойындарын болам дегенге дейін бізде уақыт бар. Екі апта уақыт бар, мысалы бір ай уақыт бар. Соған дейін сіздер инвестиция ақша құю арқылы ақшаларын көбейтуге мүмкіншілік пайда болды. Біз мемлекет тапсырысын орындап жатырмыз. Үлкен тендерден ұтып алдық. Медицинский жаңағы аппарат деді, жаңағы оқытатын аппарат деді ма, сондай аппаратура алып жатырмыз. Соған сіздер мысалы миллион салсаңыз миллион жарым қылып аласыздар, екі аптаның ішінде 2 миллион салсаңыз 3 миллион қылып аласың деген сияқты, ең төменгі сума 300 мыңнан басталады деп көрсетілген. Содан жаппай көпшіліктің барлығы осы енді сол жаңа 2020-да өздерің білесіз карантинде көп жұмыссыз қалды, қалай күн көреміз деп абыр-сабыр абырап қалған кездерде халық ойлады, мүмкін осыдан кішкене көбейтейік ақшамыз тұрғы, мүмкін 5-10 теңге қосылса соны күн көріп, әйтеуір карантин басылғанша жұмысқа қосылып кеткенше осы күнімізді көре тұрайық деп көбісі сондай мақсатпен ақшаларын сала бастады. Бірақ олардың амалары жаңағы өздері шариғат бойынша бәрі адал, халал деп әдемілеп тұрып, сөздің мәнерін керемет қылып түсіндіріп халыққа айтқан кезде халықтың барлығы бір жағынан әншілер қауымы елдің алдында жүргеніне алдамайды ғой, солардың сенімді өкілдері болса онда алдамайды деген сеніммен олар келіседі. Бірақ 300 мыңнан ең көбі 6,5 миллион, 7 миллион
салған адамдарды мен қорғап отырмын. Сол ақшаларын салады. Бұл енді алғашқыда Жазира Жанболат жарнама жасайды, одан кейін Ақбота Роза Альбожа жасайды, одан кейін Ақбота жасайды. Ең соңында мына Ернар Айдар жасаған кезде, Ернар Айдар ұсталған кезде барып халық түсінеді. Бұның барлығы өтірік екен. Себебі Ернар Айдар ұсталған кезде өздерің білесіздер, 30-қа тігілетін 4 машина, 4-еуі де арендовый машина, ешқандай 30-қа тігілген машина емес. Екі үйде де ол екі үй мүлдем үй жоқ ондай үй. Мына лотерея ойының өзі жалған болып шықты. Артында тұрған инвестиция одан да жалған болып шықты. Осылардың барлығын айналдырып жүрген 3 жігіт бар. Саламат, Мәди, Азат деген. Осы жаңа Жазира Жанболатын болсын, Розаң болсын, Ақбота болсын, мына кейінгі Ернар Айдар бәрін айналдырған осы 3 жігіт. Үш жігіттің жарнама әншілер арқылы жарнама жасатады. Бірақ әншілердің бұл жерде қателігі өздерінің ойындарына шақырып отырып жерде. Біздің ойынға қатысыңыздар, отыңыздар, машина алыңыздар деген сияқты. Халықтың алданып отқаны сол, мына әншілер қауымға сенгендіктен олардың ойыны ғой деп салып отыр. Егер де ол әншілер қауымы бұл ойын Азат Саламат Мәдидің ойыны қатысыңдар, бақтарын сынап көріңдер, мен де өзім алып ойнап көріп жатырмын, жаман емес, жақсы сияқты деген сияқты ұсыныс айтса, мүмкін халықтың барлығы ақшасы қалмас деп еді. Бұлар әншілер өзімнің ойыным, өзім 30-қа екі үй тігіп жатырмын, 4 машина тігіп жатырмын деп жарнаманы жарияға жар салдырып тұрып жасап, соның халықты арбау, халық сол олардың айтқандарына сеніп ақшаларын салып отыр. Енді осы мәселе бойынша қылмыстық іс қозғалды. Алматы қаласының экономикалық тергеу департаменті басында қозғаған, кейін бұны департаментіне берді, одан кейін жаңағы медиа аудандық полиция басқармасы қазір айналысып жатыр. Бірақ айналысқанда мен осы істі 2 жылдан бері бақылауымда ұстап отырмын. 2 жыл бойы бұл істі тоқтатпай береді. Былай айтқанда енді бұл жерде алданған халықтың саны 7800 адам, мен қазір естідім тергеу кезінде 7800 адам ақшасын салып ала алмай отыр. Одан да бөлек адамдар бар шығар, мен білетін мәліметім арыз түскен 7800 адамға түскен, бірақ бүгінгі күнге дейін ешқандай шешім қабылдап отқан жоқ. Бір адамды қамауға алынды деп естідім, сол үш жігіттің біреуін. Бірақ иә, қалған адамдар не үшін ұстамайды, неге мына әнші, мен қанша рет осы тергеу органдарына жаздым, мына әншілердің қауымында да жауапқа тартуды, олардан да жауап алуды, беттестіру әрекеттерін жүргізуді, мүмкін олардың кінәсі бар ма, жоқ па, жоқ болса оларға қатысты шешім қабылдауды деп. Бірақ ешқандай тергеу органдары бір әрекет жасап отқан жоқ. Мен қанша бойынша сіздердің не бағдарлама көтеріп жатыр, оған дейін де қанша бағдарлама көтеріп арнайы жоба жасалды, бірақ ешқандай нәтиже бермеді, әлі күнге дейін келе жатыр. Міне сол алданған халықтың көбісі өз өздеріне қол жұмсап жатқандар бар, өзін дарға асқан қызды міне өздеріңіз әлеуметтік көріп отырсыздар, өз өзін өртеп жатқанды да көріп отырсыз. Осылардың бәрі айналып келгенде мына тергеу органдарының ешқандай да жұмыстарын жасамай отқан нәтижесі міне осылай адамның өлімге әкеліп соғып жатыр, өлтіруге дейін әкеліп жатыр. Құрметті көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Күн тәртібінде қаржы пирамидаларының құрсауынан қалай құтыламыз? Егер тақырыпқа ой қосам десеңіздер, экранда QR код көрсетілген, соны сканерлеп пікірлеріңізді жасай беріңіздер. Біз енді әрі қарай әңгімемізді жалғастырсақ, байланыста Тілеужан Мырза, Тілеужан Кішкенебаев, бұлқыс адвокат. Тілеужан Мырза, қателеспесем, 2 жылдан аса уақыт өтті. Істі сотқа жіберген жоқ. Тергеудің не себепті бұлай ұзаққа созылып жатқанын түсіндіріп айтты ма сіздерге? Тергеудің енді ешқандай да бізге түсіндіріп айтылып жатқан жоқ. Тергеу істі жауып тастай береді. Мен қайта қайта оларға прокурорға шағымданамын, прокурор қайтадан бұзады, тергеушінің жаңағы іс әрекеті заңсыз деп олардың қаулына заңсыз тоқтатқан деп бұзып жатыр. Бірақ ол ешқандай да тергеудің бір жаңағы ол бұзғаннан кейін де шешіп жатқан нәтиже шығып тұрған жоқ. Олар басында айтқан, біз енді бұл Инстаграм жүйесінде болғандықтан біз Америка елінен сұрау салдырамыз, сол жақтан ақпарат алуымыз керек, сол үшін бізге уақыт керек деген. Енді ол уақыттың өзіне де уже 2 жыл өтіп кетті ғой. Бірақ менің айтып отқаным, бұл тергеушінің заңын бұзып отқаны, мен бірнеше адамдардан жауап ал дегенмін. Сол жауап алу туралы өтінішім әлі күнге дейін қарастырылмай жатыр. Бірақ бұл енді жауап алу деген не, мысалы әншілер қауымы айтып отыр, біздің өзімізді алдандық, біздің кінәміз жоқ дейді. Біз айттық, олармен олардан жауап ал, одан кейін бізді олармен беттестір, егер кінәсі бар жоқ болса анықтайық, жоқ болса жоқ деп шешім қабылдаңыздар, әрі қарай тергеуді солай жалғастырайық десе, бұл тергеу бұл деланы жауып тастай береді.
Мен енді білмеймін, енді бұл неге олай, мысалы осы осындай алаяқтықтардан айналысып жатқан бүткіл жаңағы комитет болсын, ішкі істер орган департаменттер болсын, басқа да министрліктер бәрі біліп отыр, көріп отыр. Неге осыны кінәлі адамдар анықтап неге жазасын бермеске? Бәлкім заң солқылдақ шығар. Бұл жерде заңның орындалуы өте қиын болып жатыр. Мен ойлаймын, бұлардың артында бір үлкен адамдар отыр ма екен? Бұл не себептен бұл дела былай жабат салады? Өткен қаншама халықтың шолап жатқанын көріп отыр. Не себептен? Қазір керісінше бұндай азая ма десең, одай сайын көбейіп барады. Өздерің көріп отырсыңдар, Баян Есентаеваның жаңа басқа да блогерлердің осындай ойындарды жаңағыдай инвестиция туралы көп деген тағы да нелер бастап жатыр, жарнамалар. Келді алданып жатыр, ақша салып жатыр, әлде де жалғасып жатыр. Бірақ оған ешқандай тоқтау жоқ. Ана бізде заңның осал болып тұрған жері, мына жарнама жасағандарға қатысты. Мына ешқандай да не болмай тұр. Қатаңдатпай тұр жазаны. Егер де әншілер осыны жарнама жасаған үшін кінәлі деп табылатын болса, онда мүмкін ол тоқтар еді. Қазір бізде әншілердің барлығы біз тек жарнама жасадық, бар болғаны сол дейді. Ол жарнама жасағанда халық сол бетке тұтарына әншілерге сеніп ақша салып отыр ғой. Ана үш жігіт жарнама оған салмас еді ақшасын. Көрдің бе? Ол сол жерде ертең айтады, біздің өзіміз алдандық дейді. Бізде өзіміз алдандық. Қандай алданды? Әншілер қалай алданды? Егер әрқайсысы әр түсірген видеосына 1,5 миллионнан 4 видеоға 6 миллион ернар айда алып отырса, ол қалай алданды? Қай жерде алданды? Кімге алданды? Кетінші ұпай түгел. Вот сондай жарнама жасаған адамдарға заңмен шара қолданса, мүмкін бұлардың бәрі тиылар еді. Мына адамның өз-өзіне қол жұмсауы да тиылар еді. Енді мысалы әншілер қауымы айту керек қой, мысалы сіздер мына ұтысқа тігіп жатырсың 4 машина. Қане ол 4 машина? Соны білмеу мүмкін емес қой ернар айдардың мысалы. 4 машинаның біздің сәт жұлдыз деген бар, лотерея ұйымының сәт жұлдыз деген. Сол 4 гос номері жаңа мемлекет номері жаңағы арендовый машина беретін фирмаға тіркелген байқап қалып, соның арызы бойынша департамент іс қозғап жаңағы лотерея ойынның үстінде ұстап отыр. Ал оны мысалы номерін білмегенде ол машина шынымен де берілетін машина екен деп халық сеніп жүре береді. Оның бәрі өтірік екен, арендовый машина екен сол кезде белгілі болды. Ешқандай машина жоқ екен, үйдің жоқ екен. Көрдің бе? Лотерея ойынның өзі алдау арқылы жасалып отыр. Ал инвестицияны мен айтпай ақ қояйын. Жақсы, Тілеужан мырза, әлгінде мен айттым ғой, мына заң солқылдақ шығар деп. Қарақшы, қоғамда мынандай пікір бар. Бізде алаяқтық жолмен жұмыс істеу де, табыс табу да жеңіл деп жатады. Мәселен, мына іргедегі Ресейде қаржы пирамидаларының тізімі қатаң бақылауда екен. Олар туралы мәліметті үкіметтің сайтынан алуға болады және ол тізім сәт сайын жаңаланып отырады. Ал біздегі құзырлы орындар тек қана үстіп адамдар алданып қақпанға түскеннен кейін ғана ізінен қуып жатады. Бізде алаяқ заң бар, бізде алаяқтық бабы бойынша. Бірақ ол алаяқтық бап кім алдады, сол адамға қатысты қозғалады. Енді мысалы қараңыз, бұл жерде жаңа Саламат Мәди үш адам ұйымдастырып отыр ғой. Халықтан ақшаны алып отқан сот деуі. Бірақ халықтан ақшаны алудың жолын солардың қармағына салып беретін әншілер. Халықты өзіне шақырады, ақшаны қайға салу керегін айтады. Бүйдеді әншілердің жарнамасымен халық келеді де соның алаяқтарын арбауына түсіп қалады. Ол алаяқтар көзге көрінбейді. Былай айтқанда олардың бәріне ақшаны құйдыртып отыр, через мына каспиге аударасың, чегін жібересің деп. Ол кімге аударып жатқанын білмейді, кімнің жүзін көрмеген, түрін көрмеген адамдар ғой мысалы. Тек қана әншілерді ғана көріп отыр, болды. Ал енді әншілерге қатысты заңмен ешқандай қудалау болмай отыр. Олар айтады, біз жарнама жасаған адамбыз. Қалай сонда елдің бәрін шақырады да жаңа алаяқтардың қолына салып береді? Мүмкін олар солармен бірге сыбайлас шығар, бірге жұмыс жасап отырған тартпайды. Ойыңызды түсіндім. Мына енді күдерлеріңізді үздіңіздер ма? Енді 2 жылдан аса уақыт өтті дедіңіз. Ақшаларын қайтып алу мүмкін ба жәбірленушілердің? Енді мен айтайын сізге, қазірдің өзінде де егер де кінәлі адам анықталған өзінде, қазір мен қамауда отырған бір адамды білемін, ол адамның қоңынан қосылған, былай айтқанда жалаңаяқ, ешқандай ештеңесі жоқ, мына ақшаға ешқандай қатысы жоқ адамды қамап қойып отыр. Ертең ол адамды соттаған өзінде де соттың үкімі бойынша ақша қаражаты өндірілсін деп шығарады, қағаз жүзінде ғана. Іс жүзінде ол
Oradan kiyatkan, kaptasıkan pratika o. Kaçama alayıktar sottalı batır. Bırak o alayıktar eş kaşanda uyudun artan mülük koymaydı. Eş kaşanda olar tüylüm jasarmaydı. Ötken sottalat jazasını ütüp gülüp oldu. Kadir o vaxtta misal kaçama milyon dağın akşa halkına jine balı otur. Bırak akşa şok, dımı şok bir adamı kamak koyu otur. Yetin jarayt oğan kinata sotka jibirgen uyudunle sot hüküm şıkarar. Hükümde akşa öndürülsün deyik. Üç yüzünde o öndürülmeydi. Kuzat yönünde öndürülgeminde faktiske o öndürülmeydi akşa. Yani bu jere jabirlenişler alular iktalay akşalar. Sosun artı osun özüne kol jumso bastalat. Jaksa, Tilewja Mirza, baylanışqa çıkkanıñızğa köp rahmet. Uaqt bölgeniñizge alğıs aytamız. Bizde qalay, bir eki adam qarjılıq piramida qurat, qalğanı solardıñ qurbanı. Мен мына салымшыларды айтып отырмын. Пирамиданың биігінде тұрғандар қап қаражатты жинап алған соң қарасын батырат, ал соларға сеніп, қалтасындағы қаржысын барлығын үйіп төгіп бергендер ақыр соңында бармақ шайнап зарелеп қалады. Енді мұны мен айтпасам да қоғам жақсы біледі ғой, бірақ сөйте тұра әлгінде де біздің заңгеріміз айтты, елде қаржы пирамидаларының құрығына түсіп қалғандар, алданып қалып жатқандар әлі де азайған жоқ деді. Әріптесім Мерлан Алтынбек осы тақырыпқа қатысты материал дайындаған екен, қазір соны көріп алсақ. Табысымды тез еселеймін деп қалтасы мен жүйкесін жұқартқандар қаншама. Әсіресе қазір қамқор алаяқтар көбейді. Есеп шотыңыздың қауіпсіздігін ойлағандай болып сеніміңізге кіреді. Кейін қашықтан қалтаңызға қол сұғады. Онымен қоймай, атыңызға несие ресімдей салады. Онлайн сауалнама көрсеткендей, ақша ұтқаннан қайғы жұтқандар көп. Пікірлердің кейбіріне тоқталсақ. Банк қызметкерімін деп таныстырып, қарызға белшеден батырды. 1 миллион 700 мың теңгеге. Қазақша сөйлеңдер, алданбайсыздар. Телефон тұтқасын қоя салады. Осы алаяқтардың кесірінен келінімізден айырылып қалдық. Жаны жәннатта болсын. Өзім 700 мың, ал жарым 2 миллион теңгені алаяққа беріп қойдым. Енді іс жүріп жатыр. Таныс адам негізі. Көп адам алдап кетіпті. Ары жазып күтіп жүрміз істің қозғалуын. Мен осыдан 10 жыл бұрын Кюнет дегенге алданып 350 мың теңге салып жібердім. Қазір басыма тиді. Өкінем, садақа Кюнетке. Соңғы аталған компанияға қатысты әлеуметтік желіде шағым айтушылар баршылық, бірақ алданғанын көбі ажық түрде жариялағысы келмейді. Финансовый пирамида под названием Кюнет. Кюнет атаулы қаржылық пирамидасына қатысты былтыр көп шағымданды. Әлемге танымал компания атауын жамылып жүргендердің қарасы азаймай отыр. Тексеру жұмыстары нәтижесінде 2 адам ұсталды. Сотқа дейінгі тергеу аяқталған соң олардың ісі сот қарауына жолданды. Күдіктілердің кінәсі дәлелденсе, бар мүлкі тәркіленіп, 8 жылдан 10 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Илия заңгер бола тұра қулардың құрығына түскенін айтты. Өзіне керек құжатты өзге елден тез алдырғысы келіп, әлеуметтік желіде жарнамаланған қызмет түріне жүгінеді. Алдын-ала төлемін көрсетілген есеп шотқа жіберсе де, ар жақтағылардың ақшаңыз түспей жатыр, тағы жіберіп көріңіз деген сөзіне сене берген. Үшінші аударымнан кейін ғана алданғанын бір түсінген. Если есть договор, то, соответственно, уголовное дело не начинается. Екі жақты келісімшарт болған жағдайда қылмыстық іс қозғау мүмкін емес. Қаржылық алаяқтықты сотта дәлелдеу өте қиын. Алданған адамдардың көбі мені әдейі жаңылыстырды, немесе басымды айналдырды деп ақталып жатады. Бірақ құжат жүзінде келісімшартта қойған қолы бар. Ақшаны өз еркімен салғанын жасырмайды. Ешкім күштеп мәжбүрлемеген мойындайды. Менің ойымша бармақ тістеп қалғандар тез әрі оңай пайдаға кенелем деген арман арқылы құныққанын білмей қалып жатыр. Жеке хабарландыру сайттары арқылы іс жүзінде жоқ пәтерді жалға берушілер де тыйылар емес. Олар жалға алушының ақшасын алдын ала қалтасына басып, ізім-ғайым жоғалып кетуді әдетке айналдырған. Жақыным алданса да пирамидаға қайта-қайта ұрына береді. Қой апта сайын сонша пайда келу мүмкін емес десем, ол бұл пирамида емес. Бір шетелдік фирма бүкіл әлем бойынша тауар сатып, содан түскен пайданы бізге салған ақшамызға қарай 25%-ін беріп отырады. Біз инвестормыз дейді. Мысалы, 100 мың теңге салса, бір аптада 25 мың теңге қайтарып тұрады екен. Былай қарасаң, шынымен керемет сияқты. Бірақ апта сайын ақша салмасаң, ақша да алмайсың. Осы құлыққа сеніп қаншама адам апта сайын 25% алып жатырмын деп жалғыз үйін сатып, немесе несие алып, оңбай қарызға батып далада қалуда. Қалай сене беруге болады? Жыл басынан бас шаһарда 800-ге жуық интернет алаяқтық анықталды. Оның ішінде тек 110 қылмыстың беті ашылып, небәрі 47 алаяқ ұсталды. Бұл былтырғы көрсеткішпен салыстырғанда 30%-ке аз, дейді полиция қызметкерлері. Мейірлан Алтынбек, Ерзат Зайтхан, Жандос Сұлтанғазы, Хабар 24, Елорда.
Көрдіңіздер ғой, қаржы пирамидаларын алданып қалып жатқандардың арасында заңды жақсы білет деген кісілер бар. Заңгерлердің өзін сан соқтырып кетіп жатқанда өзгелерді қақпанға түсіру бұларға тіпті оңай. Сорақысы сол, солардың басшылары көбіне өзге елдерде отырады, штаб пәтерлері басқа мемлекетте. Сол себепті оларды анықтау, жауапқа тарту көп жағдайда мүмкін емес. Тек май шабақтарын ғана ұстап жазалап жатады, ал майлы жіліктің басын ұстағандар тайраңдап жүр. Есте болсын, қаржы пирамидаларының негізгі белгілері мыналар. Біріншіден, олардың құзырында депозиттерді қабылдауға рұқсат беретін ұлттық банктің лицензиясы, жарғысы және мемлекеттік тіркеуден өткен реттік нөмірі жоқ, ондай қағаз мүлдем болмайды, осыны ескеріңіздер. Сосын, оларда ұйымның қаржылық капитал туралы мәлімет мүлдем болмайды, осында қаперде ұстау керек. Ұйымға келген кезде олар не істейді? Бірден мүшелік жарна төлеуді талап етеді. Әйтпесе, оңай олжадан қағылып қаласыз деп жанашырлық танытқандай болады. Бонус олардың мүшелік жарнасының мөлшеріне қарап анықталады, яғни не ғұрлым көбірек ақша салсаңыз, со ғұрлым көбірек табыс табасы деп сізді еріксіз көп ақша салуға итермелейді. Ең соңғы белгісі әлеуметтік желілерді пайдаланады. Қаржы пирамидалары жарнама үшін ақша аямайды. Бұл олардың адам тартудағы негізгі құралы. Міне, біз жоғарыда атаған осындай белгілерді байқасаңыздар, бойды мейлінше аулақ ұстаған дұрыс секілді. Көптеген елдерде қаржы пирамидаларын тұсаулап тастайтын заңдар бар. Бізде де ондай құжаттар қабылданған. Заңға қайшы келгендер 7-ден 12 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Жарнама туралы қолданыстағы заңның 13-ші бабында да қаржылық пирамиданың қызметін жарнамалауға тыйым салынады деп жазылған. Бірақ осының өзі жеткіліксіз болып тұрған секілді. Әлгінде де айттық қой, қаржы пирамидасын құрғандардың көбі шет мемлекеттерде отырады деп. Оларды қолға түсіру әсте қиын, сосын біздегі заңдардың солқылдақ тұстары да бар. Анығын белгілі заңгер Абзал Бекбосыновтан сұрап білгім келіп отыр. Ол кісі байланысқа шыққан екен. Абзал мырза, қайырлы күн. Қайырлы күн. Осыған дейін де сіздің әріптесіңізбен сөйлестім. Ол кісі айтады, мына қаржы пирамидаларын құрғандармен, сонымен айналысқан адамдарды тұсаулап тастауға біздің заң солқылдақ дейді. Келісесіз бе сол пікірмен? Заңның кемшін тұстары бар ма? Міндет түрде келісем, әріптестермен қазір қарап отырмын. Жақсы айтылып отыр. Және сонымен қатар бағана салынған қаражатты қайтару жағын айтып отыр. Ол өте тек қана соттың үкімінде ғана қағаз жүзінде көзделгенмен, бірақ тікелей былай алу ол екіталай қиын. Ал жаңағы жарнама жасап біздің көптеген белгілі әртістер, блогерлеріміз, вайнерлеріміз көптеген осы халықты тартады. Ол қара халық кімге сенеді? Ол сізге, бізге сенбейді. Ол қара халық сол теле арнада жүрген, көгілдір экранда жүрген блогерлерімізге, вайнерлерімізге сенеді. Және айта кетейік, ол байқасаңыздар, ұлттық арналарда олардың жарнамалары еш көзделмейді, көрсетілмейді. Неліктен? Өйткені ол заңсыз екені белгілі. Ал мына Инстаграм, ғаламтор парақшаларында көптеген мынау ғаламторда олар жиі кездеседі. Жеме-жем келген кезде ол біздің заңның осалдығы соншалықты, оларды тек қана әкімшілік жауапкершілікке тартып қана шектеліп қоя салады. Сол үшін менің өзімнің заңгер ретінде, адвокат ретінде өзімнің ойым және пікірім сол жарнама жасаған жаңағы вайнер блогерлерге қатан шара көрген дұрыс деп ойлаймын. Қылмысты жауапкершілікке тартып, қатан бас бостандығынан айыруға дейін тек қана жаңағы әкімшілік жауапкершілікке тартып айыппұл салудан емес, бас бостандығынан айыруға дейін шара қолданса, бұндай келешекте орын алмайды деп ойлаймын. Әрине, өкінішке орай мынау қазақ таулы сөзі бар ғой, мақал. Аңқау елге арамызда молда дейді. Біз осы қаржы пирамидасының өзіне көптеген салымшылар салынып, соңғы ақшаларын беріп, несие алып, осы орнатқан қазір қоғамымызда көп орын алып отыр. Оның салдары өз-өздеріне қол жұмсап, суицидқа барып, өмірлерінен айырылып отқан бауырларынан, жақындарынан айырылып отқан жағдайлар көп орын алып отыр. Сол себептен осы, яғни бірінші мәселе осы блогер, әнші, жұлдыздарымызды, спортшыларымызды осы
жарнама жасағандарды бірінші орын қатаң жауапкершілікке тарту. Өзімнің заңгерлік позициям сол, ойым сол. Абзал Мырза, қалай ойлайсыз? Енді мұндай жайттар қоғамда жиі болып жатса, адамдар сонда да алданып жатыр. Мұның себебі не? Оңай табыс табам баюдың амалы ма? Тез баюдың амалы ма? Әрине, әрине. Тез баюдың амалы, тез олжаға жетудің амалы. Мынау тегін ілімші тек қана қақпан, тышқан қақпанда болады деп тегін айтылмаған ғой. Оңай олжаға жету, тез баю, тез қомақты қаржыға жету. Бізге от белгілдей осы сыр емес, осы соңғы осы бір 3 жылдың көлемінде не деген жаңағы қаржылық ұйымдар құрылып, әшкерленіп, қаншама халықты зарға қақсатып отқан ұйымдар көп болып. Және сонымен қатар осы 3 жыл төңірегінде ер алса, оның өзінде де тоқтамай, біреуі жабылып атса, біреуі қылмыстық қудалы органымен тергеу амалда жүргізіліп, соттына көмен сотталып жатса, мына жақтан басқалар ашылып атады, бірақ атын өзгертіп, сәл жүйесін өзгертіп, оған да халық, соған барып орнып атқан халық көп. Енді бұл жерде айналып дегенде халық айтады, неге дер кезінде полиция қызметкерлері осын тоқтатпады дейді. Әрине, ол полиция қызметкерлерінде тұрған еш нәрсе жоқ, олар тоқтата алмайды, өйткені олар бұл ұйымдар жаңағы жеке кәсіп болып тіркеліп, ол жерде тіркелгенде де жаңа әділет басқармасына, департаментіне біз қаржы пирамидасымыз деп тіркелмейді ғой. Кез келген бір ұйымның атауымен тіркеліп, өздерінің осындай қылмыстық әрекеттерін жасап жатады. Оған қазір жеке кәсіп мекемесі болғаннан кейін оған ешкім мемлекет тарапынан оны тексеріп, ашылып жатқан кезінде ешкімнің ондай құзыры жоқ полиция органдарын. Сол себептен тек қана арызбен келгеннен кейін жәбірленушілер, арызбен келгеннен кейін барып осын тексеріп осындай жағдайларға келіп тұшпар болып жатқан жайттар көп орын алып жатыр қоғамымыз, әрине өкінішке орай. Жақсы, мен осы тұста қаржыгер Ләззат Үсенбекованың да пікірін білгім келіп тұр. Ол кісі де Zoom арқылы байланысқа шыққан екен. Ләззат ханым, қайырлы күн. Естіліп тұр ма? Кешіріңіз, саламатсыздар ма? Я, жақсы, естіліп тұр. Жақсы. Ләззат ханым, мына қаржы пирамидалары көбіне қандай қулықтарға барып жатады? Адамдарды тарту үшін қандай айла шарғы қолданады? Біріншіден, олар өзінің қызметін әрине заң шеңберінде құқылы жасап жатырмыз деп айтады. Ол үшін жоғары айтылғандай лицензиясын сұрау керек. Ақша жинауға тек қана екі түрлі лицензиясы бар біздің Қазақстанда. Біріншісі, ол банктердің және Қазпошта акционерлік қоғамының депозиттерге ақша жинап, депозиттер ашуға лицензиясы. Екіншісі, қаржылық қоржынды басқару лицензиясы. Бұл жаңағы басқарушы ұйымдар. Бұлардың тізімі қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің сайтынан қарауға болады. Осы сайттағы екі тізімді қарап шығып, біріншісі банктердің тізімі, екіншісі қаржылық қоржынды басқару компанияларының тізіміне кірмесе, ондай ұйымға жолау керек жоқ, және де ақша өткізген жағдайда бүкіл тәуекел жаңағы өткізген адамның өзінің жаңағы есебінде болады. Ешқандай реттеу, қадағалау, ондай лицензиясы жоқ ұйымдарда болмайды. Екінші әдістері, ол да жоғары айтылып кетті, өте сондай жоғары табыстылық және ресми қаржылық инвестициялық құралдармен беретін табысқа қарағанда, оларға депозит, акция, облигация, инвестициялық қорлар жатады. Осылардың табыстарына қарағанда өте биік болып, адамды жаңағы алдандырып өзіне тартып алады. Үшінші әдісі, ол агрессивтік реклама. Ең бірінші салымшылар осындай биік табыс алдық деп көрсетіп жатады. Ал бұндай рекламаның жарнаманың өзі жалған болады. Өйткені бірінші салымшылар табысты өзінен кейінгі тартылған салымшылардың өткізген ақшаларынан алады. Ал енді салымшылардың саны жалпы бір елде мысалы шектеулі болғанымен,
және де осы пирамиданы ұйымдастырған тұлғалар ақшаны жинап алып мақсаттары қашып кету болғандықтан бір сәтте бұл пирамиданың төлеу табыс төлеу тоқтатылады. Жақсы. Ләззат ханым, сұрайын дегенім, мына халықтың қаржылық сауатын арттыру керек деген әңгімелер жиі айтылады ғой. Сол қаржылық сауаты болмағанның кесірінен де шығар осындай жағдайларға тап болып жатқаны, қалай ойлайсыз? Иә, солай деп айтуға болады, бірақ халықты негізі осы қаржылық пирамидаға неге түсіп қалатынын қараған кезде анық үш топ бөлуге болады. Бірінші топ қаржылық сауаттылығы жеткілікті. Осы жағдайлардың бәрін пирамиданың жаңағы технологиясын бәрін түсінеді, жақсы біледі. Бірақ ең бірінші салымшылар ретінде пайдаланып, табысын, жоғары табысты ала қалып, одан кейін уақытылы шығып кетуге үлгереміз деп ойлайтындар. Екіншілері қаржылық сауаттылығы бар болғанымен бір өздерінің мінездері айтады ғой, бір қиялы, сондай бір романтикалық адамдар жаңағыдай үгіттеген кезде түсіп қалатын өздерінің енді жалпы сол тұлғаның өзінің жаңағы сондай қасиеттеріне байланысты. Енді үшінші топ ол қаржылық сауаттылығы жеткіліксіз, көбінесе оларға жастар жатады, тәжірибесі, өмірлік тәжірибесі аз. Ондай топтан ұстып түсіп қалғандар тез үйреніп, тез одан кейін анығын біліп келесі жолы уже бәрін ажыратып отырады. Қазіргі кезде ең сенімді инвестиция деп нені айтар едіңіз? Мәселен қараңыз, мына қаржы пирамидаларына 10-20 миллиондап қаржы құйған кісілер бар. Сол қаражатты қай салаға болмаса қай мүлікке салған кезде табысын еселеп арттыруға болатын еді сіздің ойыңызша? Өте жақсы сұрақ. Ең сенімді инвестиция ол банктерге депозиттер. Негізі инвестицияның мысалы табыстылығымен тәуекелділігі сәйкес келеді. Табыс биіктеген сайын тәуекелді өсе береді. Депозиттердің табысы басқа құралдарға қарағанда төмендеу болғанымен оның тәуекелі өте төмен. Және де Қазақстанда барлық депозиттер қамтамасыз етілген мемлекет тарапынан. Мысалы, теңгемен салған жинақтаушы депозит 20 миллион көлемінде, басқа шоттарда 10 миллион көлемінде, Қазақстан теңгемен салынған, ал енді шетел валютасымен салынған болса 5 миллион көлемінде әр банкте. Одан кейін жақсы құралдар акция, бағалы қағаздар, акциялар, облигациялар. Бұлардың табыстылығы жоғарылау болғанымен тәуекелдері де сәл жоғарылау болады. Одан кейін қаржылық қоржындар, қаржылық қорлар. Оларды басқарушы компаниялар өздері ұсынады. 2-3 бірнеше түрлі қорларды сол компанияның сайтынан қарап, өзіне қор таңдап алып, аз бір 10 мың теңгедей немесе 100 доллар эквивалент ақша болғанын өзін өткізіп, сол таңдаған қоржынға салып отыруға болады. Бұл компаниялар басқарушы лицензиялары бар, мемлекет жағынан реттеу мен қадағалау назарында жаңағы ешқайда қашып кетпейтін сондай компаниялар. Жақсы, Ләззат ханым, берген кеңесіңізге рахмет. Біз енді өте маңызды керек дүниелерді сізден естідік қой деп ойлаймын. Әрі қарай әңгімемізді Абзал мырзамен жалғастырсақ, ол кісі байланыста бар ма екен? Абзал мырза, егер бізді естіп тұрған болсаңыз. Иә, тыңдап отырмын. Өзіңіз білесіз, мына кеше Ішкі істер министрлігі ғимарат алдында өз-өзін өртеп жіберген әйелдің видеосы тарады ғой әлеуметтік желіде. Бұл кісілер былтыр Мударабах капитал компаниясына бар жиған терген салып, содан сорлап отқан адамдар. Қателеспесем, алданған 160 салымшы бар екен, шамамен 2 миллиард теңгені әлгі алаяқтар жымқырып кеткен. Міне, осы компанияны өнер адамдары, оны өздеріңізді айттыңыздар, әлеуметтік желі арқылы жарнамалаған, солардың арасында танымал блогерлер Мейіржан Төребаев, Мейірхан Шерниязов пен Әзім Сайтбаев та бар. Сосын Баян Алагөзова да. Бұл Қазақстандағы жалғыз компания, соның арқасында тендерлік жобаларға инвестиция салып, тәуекелге бармай-ақ ақша табуға болады деп ауыз толтырып сөйлеген еді. Осы кісілерді жауап қатарту керек деп былтыр мәжіліс депутаты Юрий Ли бас прокуратураға сауал жолдаған болатын.
Волксның нақты не айтқаны бізде сөзбе сөз бар. Егер мүмкіндік болса, қазір режиссерлер соны экранға берсе. Мәжіліс депутатына сол отырыста былай деп еді. Егер қазақстандықтар жақсы көріп сенетін танымал жұлдыздар жарнамаға қатыспаса, материалдық шығын мен заңсыз бизнеске тартылған адамдар саны әлдеқайда аз болар еді, сондықтан оларды да қылмыстық жауапкершілікке тарту керек деген. Абзал Мырза, менің білуімше, қазір енді мына қаржы пирамидаларын жарнамалаған кісілер көбіне айыппұл төлеп қана құтылып кетіп жатыр, иә? Қылмыстық жауапкершілікке тартылғандар бар ма есіңізде? Менің есімде мынау практикада қылмыстық жауапкершілікке тартылғанды мен көрмедім. Өнер адамдары жоқ ондай. Тек қана өнер адамдары жоқ, тек қана тек әкімшілік жауапкершілікке қателеспесем, әкімшілік құқық кодексінің 150-ші бабына сәйкес тек қана айыппұлмен ғана шектеліп, құтылып отқан көптеген жаңағы өзіңіз айтып кеткендей блогер, вайнер, танымал әншілер, спортсмендер. Оның өзін оған бағана жоғарыда айтылып кетті ғой. Оған құқық қорғау органдары өзінің бағасын беріп жатады. Әрине бағана сөзінің жоғары жағында басшыланды айтып кеттім. Заңды күшейту керек. Жаңа өзіңіз айтып кеткенде, егер осы танымал жұлдыздар осының барлығын тегін жарнамалап отқан жоқ қой, оларға деген көптеген қаржылар бөлініп, миллиондаған ақша берді, иә. Миллиондай ақшалар төленіп, содан кейін барып олар өз ғана қаражатын ойлап, осындай тәуекелге барып жарнамалап отыр. Не деген қарап отсақ, мына не деген видеороликтер түсіріп, не деген керемет жарнамалар түсіріп, сондай осы блогерлеріміз осындай әрекетке барып, жеміс-жемген кезде менің өзім алданып қалдым, менің өзім жәбірленуші болып қалдым, менің өзімді алдап кетті деп өз терісін алып ақталып жатқан танымал жұлдыздарымыз да көп. Оған бәріміз куәміз, көріп жатырмыз, ол не емес, өтірік емес. Сол себептен басын кешірім сұраймын, басын ашып алайықшы. Мына мен өзімде алданып қалдым, саған соғып қалдым деу бұл ақталу ма, әлде қылмыстан жалтару ма сіздің ойыңызша? Ол ақталу да, қылмыстан жалтыру да. Ол былайынша айтқанда, мен өзім алданып қалдым деп, ол былайынша айтқанда қылмыстан қашып ақталу деп ойлаймын өзім. Соны мысалы заңды білместік, ол жауапкершіліктен ешқашан босатылмайды. Сол себептен тек қана әкімшілік жауапкершілікпен ғана шектелмей, оған қылмыстық жауапкершілікке тартып, бас бостандығына дейін айырып шара көрген кезде ғана осының барлығы тиылады деп мен өзім санаймын. Сол кезде ғана олар әрине өздерінің қалталарын ойлап, өздерінің жаңағы қаражаттық сипатын ойлап байып атқан жұлдыздарымыз. Ал айналып келгенде сан соғып қалып атқан қара халық, өзіміздің қара халық соңғы ақшасын жинап теріп апарып беріп атқан өзіміздің қара халық. Бағана айтып кеттім ғой, әріптестерім де айтып кетіп жатыр. Ол ненің соттың үкімімен тек қана қағаз жүзінде ғана жазылады, өндірілсін деп. Ал шын мәнінде ол тек қана өндірілмейді. Өзіңе тиесілі жаңағы бас бостандығынан айырған соттың үкімімен шығарған жазасын өтеп шығады. Ар жағынан ол ешқандай қаржысын қайтармайды. Ондай жағдайлар көп орын алып жатыр. Ал ол бір жасалған қылмысқа, бізде білесіздер, екі рет жауапкершілікке тартылмайды. Өкінішке орай. Бірінші осы жаңағы блогер, жаңағы әнші жұлдыздарымызды осындай бір сатыға түзіп, заңды күшейтіп, бір жауапкершілікке, қылмыс жауапкершілікке нақты тартып алсақ, басқа ондай жасамайды деп сенетін едім. Ал осындай әрекеттерге барған адамдар ұсталып, қылмысы дәлелденіп жатса, оларға қандай жаза тағайындалады? Жаңа жұлдыздарымызға келіп айтпатсыз ғой. Жоқ, мен жарнамалағандарды емес, жалпы осы қаржы пирамидаларын құрып, соны дөңгелеткендердің. Қаржы пирамидасымен ол дөңгелеткендердің несінде Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 217-ші бабында нақты көзделген. Ол бапта бірінші мынау айыппұлдан бастап 12 жылға дейін бас бостандығынан айыруға дейін көзделген нақты қылмыстық кодексінің. Және сонымен қатар осы 217-ші баппен сәйкес Қазақстан Республикасының жаңағы
190-шы бап, яғни алаяқтық, ол да бірге жүрет. Және оның жаңағы баптарында да 5 жылдан 10 жылға дейін көзделген санкциясы. Бәлкім дүние мүлкін тәркілейтін нақты осы заңда баптарда көзделген. Енді оған тағы айта кетейін. Оған құқық қорғау органдары, яғни құдалау органдары өзінің құқықтық бағасын береді. Ар жағынан сотқа жолданғаннан кейін сот өзінің үкімімен заңды құқықтық бағасын береді. Оны мен қазір кесіп айта алмаймын. Жақсы, Абзал Мырза, сізге алғыс айтамыз. Байланысқа шығып, өзіңіздің ой пікіріңізбен бөліскеніңізге көп рахмет сізге. Құрметті көрермен, біз қазір енді мына Ішкі істер министрлігі өкілінде сөзге тартуымыз керек еді, бірақ техникалық ақауларға байланысты біз ол кісілермен қазір тілдесе алмай жатырмыз. Бірақ қолымда менде мынандай дерек бар. Былтыр 126 адам қылмыстық жауапкершілікке тартылды деп Ішкі істер министрлігі тергеу департаментінің бастығы Санжар Әділов Мырза журналистерге берген брифингте осындай ақпарат айтқан екен. 2021 жылы сотқа 13 қылмыстық іс жолданса, 2020 жылы 149 бағытталды дейді. Яғни қарап отырсақ, қозғалып жатқан қылмыстық істер жылдан жылға ұлғайып жатқанын аңғарамыз. Қабылданған шаралардың нәтижесінде сайттарды бұғаттау, ұйымдастырушыларды, филиалдарды, құрылымдық бөлімшелерді құруда 180-ден астам қаржылық инвестициялық компаниялар мен фирмалардың қызметі тоқтатылды деп айтқан еді сол кезде Ішкі істер министрлігінің өкілі.